Қайырлы күн, көрермендер. Өткен жылдың 90 айында National Digital History интернет жобасы жаңа жоба бастаған болатын тұғын. Жобаның атауы «Тарих және қоғам» деп аталады. Мақсаты – қазіргі қоғам біздің тарихты біледі ме? Тарихымызды танимыз ба? Өткен жолғы біздің бірінші сауалнамамыз «Сіз жет атаңызды білесіз бе?» деп аталған тұғын. Сауалнама нәтижесінде қазіргі қоғам, жастар, орта буын өздерінің жет аталарын білетіндігін дәлелдеді. Оның нәтижесімен біздің сайттан таныса аласыздар. Ал бүгінгі сауалнамамыз біздің өте ерекше. Өздеріңіз тарихтан білетінде 1937-38 жылдары қазақ зиялылары жазықсыз қуғын сүргінге ұшырады. Сол сталиндік репрессияға биыл 70 жыл толып отыр. Осы тұрғыда біз бүгінгі сауалнаманы тақырыбын репрессия туралы не білесіз, қазақ зиялыларынан репрессияға ұшыраған кімдерді білесіз деген тақырыпта алып отырмыз. Олай болса бастаймыз. Енді сталиндік репрессия кезінде енді Сәке атақты осы бұрыннан да айтып жатыр ғой. Сәке Сейфуллин мысалы, Ахмет Байтұрсынов, Міржақып Дулатов қазақтың бетке шығар кәдімгі ұлт деп, қазағым деп там ойлағандарды ұлтшыл деп соның бәрін түгелмен сталин енді өзіне ішкі қасы келмейтіндері бәрін құртты олардың барлығында. Ақырында одан кейін аштыққа ұшыратылды. Қаншама қазақ кетті ғой енді әр жерде шашылып бір жақ Қытайға кетті болмағаннан кейін шекара бытырап бытырап жан жаққа кетті. Биыл осы оқиғаға қанша жыл болды деп ойлайсыз? Енді біраз жыл болды ғой енді 60-70 жыл болып қалды ғой оғанда ар жағы бар бер жағы бар иә шұбырғандардың. Қазіргі жастар осы оқиғаны біледі деп ойлайсыз? Білгенде қазір жастар енді кітап оқыса мысалы кітап оқымайтын шығар. Әйтеуір бірақ телевизорден енді бәрін де беріп жатыр ғой ұғатын адамға оның бәрін беріп жатыр иә отан туралы бейбітшілік туралы сталиндік репрессия аштық туралы бәрін де айтып жатыр 25-ші жылғы мысалы бүткіл малды түгел бітірді содан қазақты кәдімгі ашаршылыққа ұшыратты қазақтар кетті бет бетіне арқаланып жолда өнетіні өліп мысалы қай жерде де бір сол нан ішіп кетті ғой бытырап репрессии, не то, что это было в советское время, когда, я так помню, что это было под руководством Сталина, под репрессии, ну, в общем, можно было даже просто по наводке, по чьей-то наводке отправить человека в тюрьму незаслуженно, вот поэтому их и называют репрессиями, что это было незаслуженно. Репрессия шоған Бейімбет Майлин, Жангелдин ағамыз, батамыз. Оның кейін барып жаңа мынау Мұхтар әуезовті ұшыраған қуғын сүргін бірақ сотталмай шықты. Сәкен Сейфуллин атылып кеткен. Мынау жаңағы репрессияда аптал азамат қазақтың бетіне шыққан жұлдыздардың бәрі кетті ғой атылып. Бәрі сотталып кетті ғой. 39-40 жылға дейін болды ол репрессия. Биыл осы репрессияға қанша жыл болып отыр? Айтулы жыл болып енді 60, где-то 70-80 жылдай болып отыр ғой, 80 жылға келіп отыр ғой, 80 жылдан асып кетті ғой негізі. Ол мына 30 жылдан қарай басталды репрессия, 40 жылдан кейін барып бітті ғой, даже 50 жылға дейін болды ғой жұмысы. 54-тен былай қарай ақтала бастады ғой халық жаңағы арықпен. Кім қайтыс болғаны, Иосиф Виссарионович, Сталин қайтыс болғаннан кейін. Репрессия 38-м году. Ну, получается, Сталин воевал, расстрелял многих людей. И вроде сколько? Я не помню число, количество, но много. Кто из них, например, вы знаете? Сейфуллин, нет, в 38-м году. Сейчас еще Жумабаев и еще кто-то, я не помню, вот кто это. В Советском Союзе людей репрессировали по некоторым причинам. Это, к примеру, то, что им не нравилась политика Советского Союза. И все вроде. Кімдерді білесіз репрессияға ұшыраған? Из казахстанцев? Да. Почти вся интеллигенция в Казахстане. Вот. Я точно по имени не помню.